Джонни, мақалды жалғастыр. Ал кеттік, ал, екі аяқты досым, абрикосым. Бала өспей ма, бір жеріңді теспей ма? Так что көтеніңді қыста жұмыс істе, арби ма. Шешесін қарап қызын ал. Қызын ал да, шешесін маған бере сал. Сиыр сыйпағанды білмейді. Еркек носкилерін жинап жүруді білмейді. Жақсы ит өлгенін көрсетпейді. Жақсы еркек ішетінін білдіртпейді. Сумен ойнама, батарсың, отпен ойнама, жанарсың. Маған қарай берме, қарындас, ғашық болып сүйіп қаларсың. Атасыз үй батасыз, анасыз үй панасыз. 25-тен асқан қыз келін болуға уже жарамсыз. Қуасың ба, Джонни? Мына мақал маған тиіп кетіп жатыр ғой. Давай басқасын шығар. Жынды екен ғой мынау. Ойбай, бопты, без обид, не болды сонша? Атасыз үй батасыз, анасыз үй панасыз. Газы шығып кеткен кока кола ішуге уже жарамсыз. Вот, енді дұрыс, енді дұрыс. Молодец, Джонни. Әкел бесті.